Күлгін түс. Күлгін баялды. Қазір дәмді тағам жасаймыз. Баялдыны жуып аламыз. Орташа жұқалықта кесіп аламыз. Күлгін түсті баржа. Қандай үлкен тасығыш кеме? Бұл баржа. Күлгін мамыр гүлі. Көбелек күлгін түсті мамыр гүлге қонды. Быз, быз. Иісі неткен керемет мамыр гүлі. Көк түс. Көк полиция тік ұшағы. Бұл көк түсті полиция тік ұшағы. Көк түсті полиция тік ұшағы ұшып бара жатыр. Көк көбелек. Бұл ғажап көбелек көк түсті. Ал бұл көк көбелектің қызғылт сары дақтары бар. Көк аспан. Түнгі көк аспанда жымыңдайды жұлдыздар. Таңғы көк аспанда бұлттар көшеді. Сұр түс. Сұр піл. Мұнда неше піл бар? 1, 2. 2 сұр түсті пілдер. 3 сұр түсті пілдер серуендеп жүр. Сұр түсті фургон. Пип, пип. Сұр түсті фургон жүктерді жеткізді. Сұр ай. Ай батты. Күн шықты. Ай жердің серігі. Сұр түсті тиін. Әкем көп тиін берді. Дүкенге барамыз ба?